Ассаламу алейкум, құрметлі Қарақалпақстан халқы. Міне, қазір Қалдыкөл районында міне Ақлима апамызға сол район хакімі Ибрагимов Абубәкір ағамыз өзінің есабынан осы имаратты салып беріп отырған екен. Сол апамыз сондай жай салуға құрбы жетпегендігі себептен хакімге мұрағат еткен. Хакім Абубәкір ағамыз міне жайды салып беріп отырған екен. Қалима апаның өзі айтып берсін, не қылды, һәм әзір ремонт істері кетіп отырған екен, басын бастырып шифрлап отырған екен, құда қалесе ішлерінен түсірдік, көресілер, құда қалесе ішлерінен малярка қылып, патологын қағып беріп, құда қалесе мошне қылып, апаны кіргізеді екен, құда қалесе. Апа. Міне, мен үй мәселесінде көп жылдардан бері мұрағат етіп едім. Биыл міне 2021 жыл август айында районымыз әкімі міне Абубәкір Ибрагимов өзі қауендерлігіне алып, шақсан бір өзі жақыннан жәрдем берді. Міне бұл інімізге мен көптен көп рахмет айтамын. Ләйім дүния тұрғанша тұрсын, районымызда біздер ұқсаған жетімдерге жәрдем берген үшін мен көптен көп рахмет айтамын. Міне бәрше маған жақыннан жәрдем берген, мені нөлден бастап жүрген абадаластырудың басылығы міне ислам інімізге, міне электрисет, газ тармағы, әммесіне де рахметлер айтамын. Әммесі басында бас қас болып тұрған міне районымыз әкімі Абубәкір Ибрагимов. Міне шақсан өзі қауендерлікке алды. Мен бір екі рет мұрағат еттім өзіне. Міне август айында бастады осы жұмысты. Міне өздеріңіз көріп куәсі болып тұрсыз. Не, әмме заттан әкеп қойды, полиграска бар ма, батарея граска бар ма, әмме затты. Құда қалесе енді ол ішкі жұмыслар ертеңнен бастап басталады. Бүгін балалардың басқа жерде жұмысы бар екен. Не, көріп тұрсыз, шипырынан бастап атыр. Мен ең әуелім бар, осы районымыз әкіміне миннетдаршылығымды білдіремін. Міне, біздің районның хакімінен, әрбір районның әкімлері өрнек алсын. Жетім жесірдің басын сипап, жетімнің басын сипап, бұндай қауендерлік алып жайсап беру әрбір инсанның қолынан келе бермейді. Не, мына жерге де қазір барасыңдар, сол жерде де жетім жесірі жай салуға ымқаняты жоқ. Біздер ұқсаған бағушынан айырылған награм баққан инсанларға да мынерден он білмей жайсап қойыпты. Қазір барып өздеріңіз көріп қуасы боласыз. Міне Алтынкөлде де салып жатыр өзінің қауендерлігінен. Да ләйім, міне әрбір районымыздың, әрбір районның хакімі болсын, мейлі басқа да тармақлардың не басшылары болсын, біздің районның хакіміне өрнек алсын. Міне разысыз ғой? Мыңнан бір разымын, 100% демейін, 200%ға дейін разымын. Дұға қылып берген хакімді онда халыққа. Міне хакімімізге әуелім бір ұзақ өмір тілеп қаламын. Құдайым денсаулығы мықты болсын. Әуелім бар денсаулық болса, районға хәкім де болады, басқа лауазымда да істейсің, өмір жасы ұзақ болсын, денсаулығы мықты болсын. Құдайым дүния тұрғанша тұрсын, біздің районда ұзақ жылдар дауамында хәкім болсын. Да біздер құсаған жетімдердің басын сылап сипап, құдайым мен құсаған небір жылап жүрген аналардың дуасын алып, өсіп өніп, міне үш перзентім бар деді, перзентлерінің рахатын көріп жасауды Алладан сұрап қаламын. Қызым намаз оқиды, әр намаз оқып, намаз жай жайып, құблаға қарап намаз оққанда әрдайым маған жақыннан жәрдем бергендердің қала берді Абубәкір інімізім әрдайым дуада. Сіздерге де рахмет. Құдайым сіздердің өмір жасыңыз ұзақ болсын, келіп тұрыңыз. Апа, тойлы жай болсын жайыңыз. Әумин. Құда қалесе біткеннен кейін келеміз және бір тойға. Құда қалесе несіп әйлесе. Әумин. Рахмет. Әумин. Ешкім ітібардан шетте қалып атқан жоқ екен Қалдыкөлде. Міне апамыз мұрағат еткен август айында, мұрағат еткен уже август айында бір екі аптаның ішінде уже жай салып басылап, міне жетім жесір, бейуа бейшара, жалғыз басылы аналарға жәрдем беріп атқан хакімдерді Алла тағала қолдайды. Қолдап қуатласын. Міне құрметті достар, көрдіңіз Ақлима апаның жағдайларын жасап беріп жатыр, істеп беріп жатыр. Тек бір жайымен шекленіп қалмаған район хакімі және районда 10 шаңыраққа, яғни бейуа бейшара, жетім жесір, жалғыз басылы, соның әммесін ітібарға алып,
10 жай салып беріп атырқан. Ендігі видеомыз сол 10 жайға барамыз, Құдай қаласа.